Ағылшын тілінде еркін сөйлеу үшін қанша сөз білу керек? Егер сіз интернеттен іздесеңіз, немесе әлеуметтік желілерде әр түрлі нұсқалар айтуы мүмкін. Кем дегенде 2000 сөз, 20 000 сөз, 30 000 сөз, 50 000 сөз. Ал енді 2000 сөз аз болып көрінуі мүмкін, ал 30-40 000 сөз өте көп болып көрінуі мүмкін. Зерттеулер бойынша екеуі де дұрыс. Пассивті немесе қабылдаушы сөздік деген бар. Ол сіздің адамдармен сөйлескенде жалпы мағынасын түсінетін, білетін сөздеріңіз. Не ғұрлым көп болса, соғұрлым жақсы. 30 мың, 50 мың, 60 мың арғарай тағысын сондай-сондай. Оны көбейту үшін көп тыңдау керек. Музыка тыңдау керек, кино көру керек. Ағылшын тілінде блог жүргізетін блогерлер тыңдауға болады. Қазір интернетте өте көп. Жалпы көп тыңдап, құлақты үйрете беру керек. Активті сөздік деген бар. Ол сіздің қолданатын сөздеріңіз. Сөйлеу барысында. Яғни біреумен ағылшын тілінде болсын, басқа шет тілінде болсын, сөйлесіп тұрған кезде пайдаланатын, айтатын сөздеріңіз. Негізінде ол жалпы адамдарда аздау болады. Себебі бәріміз білеміз. Ағылшын тілінде болсын, басқа тілде болсын, біреумен сөйлесіп тұрғанда барлығын түсініп, біліп тұрамыз да, ал енді бірдеңені түсіндіріп айтуға келгенде ойланып, кідіріп сөз таппай қалатынымыз шын. Ол сөздікті көбейту үшін әрине көп сөйлеу керек. Грамматиканы немесе әртүрлі ережелерді бұзып аламын ба деп қорықпай, ұялмай, асықпай еркін сөздерді дұрыс шығаруға тырысып көп сөйлеу керек. Бір деңені қате айтып қоям ба, күле ма деген сияқты нәрселерден де ұялмау керек. Себебі ол сіздің ана тіліңіз емес қой, және өзге тілдерде сіз қатесіз сөйлеуге міндетті емессіз. Керісінше, сіз көп сөйлеген сайын өзіңіздің қателеріңізді тауып, жайлап бірте-бірте қателеріңізді түзей бересіз. Сосын көп оқу керек. Оқығанда да дауыстап, дауысты шығарып оқу керек. Себебі біз іштей немесе жай ғана ернімізді жыбырлатып оқыған кезде, біз барлық сөздерді дұрыс оқып, анық айтып жатқан сияқты боламыз. Біздің басымызда ішкі дауыс бар. Осы дауыстың есебінен, ішкі дауыстың есебінен біз сөздерді анық шығарып жатқан сияқты боламыз. Өзіңіз тексеріп көріңіз. Бір қысқа текстті алып, соны дауыстап оқып, диктофонға басып, өзіңіз тыңдап көріңіз. Ащы болса да шындықты біліп қаласыз. Ағылшынша демей-ақ, орысшаңызды дәл осылай тексеріп көріңіз. Менің орысшам осындай ма деп өзіңіз таң қалып қаласыз. Жалпы ағылшын тілі болсын, орыс тілі болсын, қазақ баласына барлық тіл жат, шет тілдер. Өзімнің басымнан өткен оқиға. Францияға оқуға барардың алдында 8-9 айдай Алматы қаласында француз тілін оқыдым. Сонда группамда ереже білу жағынан, сөйлеу жағынан жалпы оқуда үздік едім. Францияға келдік, аэропорттан түсіп, бір қаладан бір қалаға пойызға билет алу керек болғанда, кассада ұзақ тұрып қалдық. Не кассир мен түсінбейді, мен оны түсінбеймін. Грамматика деген жайында қалған, ақырында екеуміз ағылшын тіліне ауысып, әрең дегенде, зорға дегенде билетімді алған болатынмын. Оның себебі ана тілі французша адамдармен сөйлесу практикасының, яғни тәжірибенің аз болғанда, немесе тіпті болмағанда. Ағылшындар ол жайында былай дейді. Practice makes perfect. Тәжірибе кемелдікке апаратын жол. Жаңағы кассирмен болған әңгімеден бір байқағаным, кассир апай ағылшынша кішкене білсе де, менің французшадан қиналып тұрғанымды көріп тұрып, бірден ағылшын тілін сөйлеп кетпеді. Жағдайдың қиын екенін әбден біліп болғаннан соң ғана амал жоқ ағылшынша сөйлей бастады. Бұл деген сөз ұлттық құндылықтың, патриотизмнің өте жоғары деңгейде екенін білдіреді. Көп тіл білгеннің пайдасы болмаса зияны жоқ. Сіз көп тіл білген сайын сіздің алдыңыздан көп деген мүмкіншіліктер пайда болады. Жұмыста болмасын, басқа елге саяхаттағанда болмасын, өз-өзіңізді еркін ұстап, өз-өзіңізге сенімді жүресіз. Француздар ол жайында былай дейді.
Une nouvelle langue est une nouvelle vie. A new language is a new life. Новый язык – это новая жизнь. Әрбір жаңа тіл – жаңа өмір. Сіздермен болған Нұржан, менің каналыма жазылыңыз. Тілдерді бірге үйреніп, өсіп, өркендейік. Бай, қуатты болайық.